Өзгеде ақпарат, қазақ халқының жоңғырларға қарсы ұлтазаттық соғысында ерлігімен есімі ел есінде қалған Көкжарлы Көкжал Барақ Батырға биыл 320 жыл. Осыған орай аймақ кітапханаларының бірінде Барақ Батыр рухына тағызым фильмінің тұсаукесері өтті. Көкжал Барақ Шүрекұлының 320 жылдығы аймақта кеңінен аталып өтті. Көкжарлы Барақ қазақ тарихындағы ұлы қаһарман Абылай ханның сарбазы, халқы Көкжал атандырған аты 300-ге мәшһүр тарихи тұлға. Барақ батырдың есімін ұлықтап, ерен ерлігін өскенің ұрпақ жадында қалдыру мақсатында кітапхана қызметкерлері маусым айында Күршім жеріне өлкетану экспедициясын жасады. Барақ Шүрекұлының мерейтойын атап өту бұл біздің енді негізгі өлкетану бағытындағы жұмыстарымыздың бірі деп айтуға болады. Биылғы жылы осындай мақсатта Көкжал Барақ Шүрекұлының ұрпақтары тұрған жерге барайық, сол жердегі ұрпақтарына сұхбат алайық. Көкжал Барақ туралы қандай да бір тарихи деректер болса, оны өзіміздің оқырмандарымызға, жастарға жеткізейік деген мақсатпен біз Күршім өңіріне сапар шеккен едік. Яғни 2022 жылдың маусым айында өлкетану экспедициясына шықтық. Сондай ақ сапар барысында кітапханашылар Көкжарлы Көкжал Барақ кітабының авторы Қазақстан Республикасы оқу-ағарту ісінің үздігі Көкжал Батырдың ұрпағы Қайырбаев Танаш Малғаждарұлының жетекшілігімен тарихи орындарды аралаған. Танаш Қайырбаевтың Көкжарлы Көкжал Барақ кітабы өткен жылы жарық көрген. Біздің негізгі өлкетану экспедициясына негізгі себеп болған осы Қайырбаев Танаш Малғаждарұлының Көкжарлы Көкжал Барақ кітабы болатын. Бұл кітап 2022 жылы жарық көрді. Сол кітап осы Көкжал Барақтың туғаннан бастап қырғыздар жерінде өлгенге дейінгі, шейіт болғанға дейінгі өмірін қамтиды. Жаумен шайқасын, жалпы Көкжал Барақтың өмірде жасаған ерліктерін қамтиды. Кітапхана қызметкерлері Барақ Батырдың ұрпақтары мекен еткен Теректі Бұлақ ауылында болып тарихи жәдігерлермен танысты. Батыр ұрпақтарымен сұхбаттасып, соның нәтижесінде деректі фильм дайындап шығарды. Дильназ Тұрғазыева, Шынар Дүйсенғали, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.